Тұрайын, кешегі ақшамды алайын барып. Ассалаумағалейкум, аға, мен кешегі ақшамды алайын деп келіп едім. Қазір. Ай, ай, ай. Иә, рахмет, сау болыңыз. Ойбай, күн мұп-мұздай, жаңбыр жауып тұр, братан да кешілді ма? Ау, ау, ау. Ау. О, рахмет, от души, от души. Рахмет, ете қармашып тұрады. Сияқты адамдар көп болсын дейді. Сондай ғой. Үйге кір дей ма? Жарайды, жарайды. Ыңғайсыздау екен енді. Аға, рахмет сізге бар ғой, мынандай мана ауырып не істеп қалатын едім да, просто. Түн болды, ұйықта дей ма? Жарайды, жарайды, мен қай жақта ұйықтаймын? А, мына жақта, мына жақта ұйықтаймын ба? Мына жақта ұйықтаймын ба? Иә дей ма? Жарайды онда. Ал, қайырлы түн. Рахмет тағы да. Қайырлы таң, аға. Қайырлы таң деймін. Иә. Рахмет қондырғаныңызға. О, рахмет. Все, мен де үйге кете берейін ба? Қоспа. Аға, біртүрлі екен деймін да. Ал, аға, мен енді үйге кетейін. Ал. Да, сау болыңыз. Жоқ, қалды, дос болайық дей ма? Жарайды, жарайды. Сіздің атыңыз кім? А. Бауыржан дей ма? Менің атым Өмірбек. В общем, мені Бауыржан деп айта бер дей ма? Жарайды, жарайды. Енді мен кеттім онда. Тағы да жүріп қайтайын. Уах, мына күшті болып тұр бар ғой. Достар, мына жерде Бауыржан деген ат көрініп қалды. Кешіріңіздер, біз атын ауыстыруды ұмытып кетіппіз. Е, братчика, мындай келді ма? Ал, аға. Ақша бер, менде ақша жоқ. Ой, ой, маңыз, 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 маңыз. Маңыз, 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 маңыз. Солыңыз, мен кете берейін. Айбай. Таяғымен ұрып, айбай. Тамағым болған жоқ. Айбай, отырып демалайыншы мына жерге. Айбай. Қолым, аяғым, тішім, айбай, ұрып тастады ғой мына раскора деген. Жарайды, кеттім мен үйге. Ана гопниктің қасынан өтпей ақ қояйын енді. Айбай. Кеттім үйге. Айбай, ше. Е, саған не болды? Маған не болды? Үстің көгеріп тұрған не болды дей ма? Мен просто, короче, біреулермен төбелесіп қалып едім да, сол. Е, сондай, в общем. Олар ана жақта тұр, в общем, ана жақта орындық бар, сол жақта. Е, отақ құстар нахуй дей ма? Кім ол айқайлап отқан, бля? Е, сен не деген деп тұр? Е, братан, братан, ойнап айтамын, ойнап айтамын. Мәңіз қалуын тастадым. Братан, ойнап айтамын, ойнап айтамын, әзіл ғой. Не керек сізге? Айбай, ішім бәрі істеп тастады. Маған кім бар ғой? Не керек сізге, братан? Сендер ме менің досыма тиіскен? Жоқ, біз емес, жоқ, біз емес, біз емес. Кім дос ол, кім дос? Біз емес, біз ешкімге тиіскен жоқпыз вообще, біз просто тұрғанбыз ғой. Шынымды айттым мен, жоқ, мен, е, мен емес, мен емес, жоқ, біз емес. Шынымды айтса, иә, шынымды айтамын, ешкімге тиіскен жоқпыз біз, тиіскен жоқпыз точно. Точно, точно. Өтірік айтып тұрсың ба? Иә, өтірік айтып. Ой, ойбай. Э, Йо, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Өмір KZ. Кино ұнады ма, достар? Ұнаса, сіздерге бір реклама көрсетіп жіберейін, достар. Бұл каналға тіркеліп кетейік, достар. Бұл жақта өте керемет видеолар болады, достар. Бұл біздің кландағы бала, достар, оған тіркеліп кетейік. Сіздер де біздің кланға кіргілеріңіз келсе, ссылкасы описанияда бар. Біздің кланымыз ютуберлердің группасы, бірақ бір ереже ғана бар: сіздерде Ютуб канал болу керек және де Ютуб каналдарыңыздың соңында «Костюм» деп тұру керек. Мысалы, менікі Өмір KZ Костюм ғой, сол сияқты, достар. Ал, достар, мына адамға келетін болсақ, мынада күшті күшті видеолар бар, достар. Ол Among Us обзор, керемет керемет Майнкрафттан видеолар түсіреді. Ал, тіркеліп кетейік, давайте.